Армысыздар қазақ елі. Тұғырлы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы қарсаңында бүгінгі сұхбатымыз Ақсу ауданының тумасы жеке кәсіпкер Абибуллай Фархат Хабибуллаұлымен болмақ. Фархат мырза, өзіңіз қай жердің тумасысыз? Сол жөнінде қысқаша тоқталып өтсеңіз. Мен өзім осы Ақсу ауданы Жансүгіров ауылының тумасымын. Тәуелсіздік мемлекетіміздің құрдасымын. Бәрекелді Фархат мырза, өзіңіздің осы жеке кәсіппен қай жылдан бері айналысып келе жатсыз? Осы жеке кәсіпті мен осыдан 7 жыл бұрын бастаған болатынмын. Ең алғашқы кәсібім менің шағын фотосалоннан басталған болатын. Мінекей одан бері 7 жыл өтті. Содан қазір полиграфиялық орталықтың басшысымын. Қарамағымда 3 жұмысшы істейді. Жеткен жетістіктеріміз бар. Көптеген шаруалар атқарылды. Жеті жыл болды. Бәрекелді. Осы жеті жыл ішінде жаңа көптеген жетістіктерге жетіп жатырмыз деп айтасыз ғой. Енді шамалы бір екеуін атап өтсек. Ауданымыздың және облыстан марапат хаттары бар, алғыс хаттары бар. Оның бәрі біздің еңбегіміздің жемісі деп білем. Жеткен жетістіктеріміз. Бәрекелді Фархат мырза. Өзіңіз 2020 жылдың жастар сыйлығы аудан әкімінің көшбасшы сыйлығында иелендіңіз, иә? Иә, дәл солай. Мінекей ардақты ағайын, қымбатты көпшілік, тәуелсіздігіміздің төл құрдасы Ақсу ауданының жеке кәсіпкері болып бүгінгі таңда қызмет атқарып жатқан Фархат бауырымыздың осылай ой бөлістік. Бізбен бірге болғандарыңызға көптен көп рахмет. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Фархат мырза, сөзіңіздің соңында тұғырлы тәуелсіздіктің құрдасы болғаннан кейін тәуелсіздік жайында толғанып бір нақты ойыңызды білдіре кетсеңіз. Барша қазақстандықтарды осы тәуелсіз мемлекетіміздің 30 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіздікті біз ақыл оймен, ата бабалардың жолымен алдық деп ойлаймын өз басым. Бәрекелді, рахмет. Ардақты ағайын, қымбатты көпшілік, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын.